1992 жыл. Дәл осы жылы 7 мамыр отан қорғаушылар күні болып бекітілген болатын. Құрметті ер азаматтар, бейбіт өміріміздің сақшылары, сіздерге дәл осы атаулы датада бақыт, дәулет, ырыс тілеймін. 7 мамыр Қазақстан Республикасының отан қорғаушылар күні. Бұл тәуелсіз еліміздің өзіндік қорғаныс қабілеті бар екендігін білдіретін мереке. Қазақстан тәуелсіздік алған жылдан бастап ел күнтізбесінде жаңа мемлекеттік мерекелер пайда болды. Солардың бірі ел аумағы мен оның тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз ететін әскери күштердің отан қорғаушылар кәсіби мерекесі болып табылады. Ғасырлар бойы біздің халқымызда отан қорғаушы сөзі адамгершілік мағынасы мен қасиетті ұғымға ие. Отан қорғаушылар әрқашан патриотизм мен өз халқына адал қызмет етудің, ар намыс пен ерліктің, батырлық пен батылдықтың көрінісі болды. Өткені әлемде бейбітшілікке қызмет етіп, өз елін, халқын қорғаудан гөрі жоғары миссия жоқ. Жасым 70-тен асса да, әлі саптамын. Мені биыл Құда қаласа 4-ші тамыз күні полковник болып жүргеніме бақандай 30 жыл болады. Анам 96-да. Мен әр уақытта бата берген кезде мектептерде ерлік сабақтарында айтам, қыз балаларға анамның жолын берсін. Ұл балаларға менің жолымды берсін. Мәскеудің жоғары әскери оқуын бітірген, әлі күнге дейін 20 жас жігітті сапта жүре аламын. Көп жастар армияға барудан қашқақтайды. Ал біздің кезімізде армияға бармаған балдар мен қыздар сөйлеспейтін. Неге? Олар ең 4-ші, 5-ші сорттағы адам есебінде қарайтын. Қазіргі таңда ондай құндылық күшін жойып атқан сияқты. Мен бір ғана мысал келтіріп өтейін. Осында жүрген менің орынбасарым Рейімбай полковник Қалмұратов, мен екеуміз осы Спас қаласында Қарағанды облысында өткен жарысқа бір команданы дайындадық. Ол командаға болашақ деген ат бердік. Сол жарыс кезеңінде 5 сайыстан біздің Меруерт деген қызымыз сүрініп құлап, тобығын жарып алып, саусағын сындырған аяғының. Сонда бар күш-жігерін, қайратын жинап, финишке дейін жүгіріп келген, бір жерге дейін. Сонда соның ерлігіне таңғалған қорғаныс министрі пойызға алған билеттерін тапсыртып, Шымкент қаласына ырзалығын білдіріп, арнайы самолетпен Шымкент кезек тұрса. Сондықтан біздің қыз балдардың ішінде ұл балдар түгілі, мынау Хиуаз Доспанова сияқты ұшқыш батыр анамыз, пулеметшісі Мәншік Мәметова сияқты батыр анамыз, Әлем Молдағалаусы сияқты мерген батыр анамыз сияқты қыздардың бар екеніне көзіміз жетті. Сондықтан ұл балалар армиядан қашқақтау керек емес. Неге? Отан қорғауға әр уақытта дайын болу керек. Отан ол біздің отбасымыз, отан ол біздің атамыз, отан ол біздің әжеміз, отан ол біздің әкеміз, отан ол біздің анамыз. Отан ол біздің бауырымыз, ағамыз, ініміз, қарындасымыз. Отан ол біздің тәуелсіздік Қазақстанымыз. Сондықтан отанды қорғауға мен 70-тен ассам да әр уақытта дайынмын. Жастарды да отан қорғауға әр уақытта дайын болуға шақырам. Жастарға айтар тілегім, қазір Қазақстан мемлекетінің барлық жағдайлары жасалып жатыр. Мысалға армия қатарына баратын жастар мойында төленбеген кредиттері болса 10 айға тоқтатылады. Бір, жоғары оқу орындары, қазір 46 жоғары оқу орындарымен меморандумға қол қойдырдық. Сол меморандум талаптары бойынша тегін енді тапсырмай оқуға түседі. Ары қарап әскери оқу орындарына немесе жаңағы сержанттар дайындайтын кадет корпусына немесе жоғары оқу орындарында әскери кафедралар бар, сонда түсіп оқуларына мүмкіндіктері бар. Сондықтан мен батамды берейін жастарға. Әр уақытта батыр атамыз Бауыржан момышұлы айтқандай, ел қорғауға дайын болу керек. Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке басыген құл болмайды деп тегін айтқан жоқ. Жастар амыз аман болсын. Жастар аман болса, ел қорғайтын азаматтарымыз болса, елдің бейбіт өмірі, шекарасы мығым қолдағы екеніне толығымен сенімім бар. Аумин. Бұл күннің мереке ретінде аталып өтуіне 1992 жылдың 7 мамырында тәуелсіз елдің заңды құқықтарының негізінде жаңа тәуелсіз мемлекеттер достастығына қатысушы мемлекеттер арасында қол жеткізген келісімшартқа байланысты құрылды. Бұл бойынша Қазақстан аумағында орналасқан қарулы күштер өздерінің мүліктерімен қоса республиканың қарауына өтті. Жоғары бас қолбасшы ретінде қарулы күштерді басқаруды президент өз мойнына алып, алғашқы қорғаныс министрі болып генерал полковник Сағадат Нұрмағанбетов тағайындалды. Әскерилеріміз мынау біздің бас қолбасымыз жасап атқан есімен арқашанда мынау ұрысқа неге жоғары деңгейде дайын деп айта аламын. Өйткені бізде постоянно оқу жаттығулар өтеді. Өзіміздің Қазақстан Республикасында халықаралық жарыстарға қатысып жатыр. Ол жақта үлкен жеңістерге жетіп жатыр. Заманауи әскери техникалар мен әскери ұшақтармен қамтамасыз етілген 31 жылдың ішінде мен айта аламын. Өйткені біздің қарулы күштерім едәуір
жақсы нәтиже көрсете алады деп. Өйткені біздің офицерлеріміз, жауынгерлеріміз сержанттан любой орысқа дайын деп ойлаймын. Енді мен осы сәтті пайдаланып, 7 мамыр отан қорғаушылар күнімен бүкіл Қазақстан Республикасының азаматтарын және Қазақстан қарулы күштерін, әскери қызметшілерін, жеке құрамын, өзімнің бірге қызметтес етіп жатқан әскери бөлім 55-6 жеке құрам шын жүректен құттықтаймын. Оларға зор денсаулық, өмірде бақытты болсын. Мына істеп жатқан қызметтер алға баса берсін. Мына Қазақстан Республикасы гүлдей берсін, өсе берсін. Қарулы күштеріміз әрқашанда биік шыңнан көріп мықты елдердің қатарына кіре берсін. Еліміз тыныш, халқымыз аман болып Қазақстан жасай берсін. Кезінде шалындап от болған отанға деген сүйіспеншілік қорғау тек әскерге барумен шектелмейтініне тағы бір дәлел. Семей полигонында қызмет атқарып, тәуелсіздік жылдары полигонға қызмет жасаған ардагерлер. Мына тұрған барлық біздің ардагерлеріміз 1949-1991 жылдар арасында қанша жарылыс болып біздің жаңағы Семей полигонында. Содан қанша адамдар зардап шегіп, қанша балдарымыз инвалид адамдар болып қалды. Енді үкіметіміз қарасып жатыр. Жаңағы нені беріп жатыр, жылда 9 айға беретін жаңағы неге бір жылдық жәрдемақы беріп жатыр. Біздің қазір мына ардагерлеріміз бәрі салысып жатыр. Мектептерге барып жатырмыз, колледждерге барып жатырмыз. Әйтеуір жаңағы қолымыздан келген нелерді істеп жатырмыз. Енді жастарға айтарым, құда қаласа барлығы оңалатын шығар осындай болып. Қазіргі бірақ бұрынғы таңнан гөрі қазіргі балдар несі ұялып барамыз деген уже. Армияға баратын құлшылықтар бар, қазір шығарып салып жатырмыз неге. Армияға шығарып салып жатырмыз, армиядан күтіп алып жатыр. Оларға жаңағыдай жағдай жасап жатырмыз. Мына бүгін жеңіс күндеріңіз құтты болсын. Бақытты болыңыздар, өз өніңіздер. Мына жастар келешегі біздің ұрпағымыз. Біздің жолымыздан жүрсін. Камерандарың құтты болсын. Денсаулықтарың зор болсын. Бала шағамыз аман болсын. Отбасымыз тыныштық болсын. Тек қана жақсылық болсын. Тек қана мейрамға мейрамға жетейін. Еліміз аман болсын, Құдай қаласа. Барыңызға бақыт, жақсылықта кездесейік. Мерекеде мереке ойнап жүре берейік саңғыларына. Жастарға бәріне бәрі қызмет істесін. Денсаулық мықты болсын. Құрметті Қазақстан елі, мына бірлік, ерлік мейраммен құттықтаймын. Қазақстан еліне аманшылық, денсаулық, еліміз аман болсын. Біз көргенді көрмесін. Ата бабамыз көрген біз көрмейік. Аманшылық, тыныштық. Мейрам құтты болсын. Мейрамдарыңызға. Біздің елімізде жауынгерлік ерлік пен әскери қызмет ерекше құрметке ие. Отанымыздың тәуелсіздігін қорғау, мемлекеттің шекарасын күзету, халықтың тыныштығы мен әл-ауқатын қорғау ерекше абырой мен сенім. Отан қорғаушылар күні баршаларыңызға құтты болсын. Мына еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, елімізде тек бейбітшілік болсын. Мына жастарға сенеміз, ер азаматтарымыз аман болып, тек елімізді қорғап, мықты ер азаматтар шыға берсін. Баршаларыңызды мейраммен шын жүректен құттықтаймын. Мен жалпы Шымкент қаласының тұрғындарын бүгінгі 7 мамыр атамекен қорғау күнімен құттықтаймын. Отан қорғаушылар күні құтты болсын. Алдағы таңда әскерге барып өз борышымды атқарамын. Ер азаматтарымыз аман болсын, бақытты болсын, ешқашан да соғыс болмасын, бейбітшілік заманы болсын. Менің әкем участник войны, отан соғысында қатысқан, жақында қайтыс болды. Ол кісі даже Берлинге барып келген. 40 медалі бар, ескерткішке қалды. Одан жаңағы келді, келгеннен кейін менің анама үйреніп, екеуі 65 жыл бірге өмір сүрді. Сондықтан соның біз жалғасымыз, соның балдарымыз. Менің әкем өте қалай айтсам айтады, Қазақстан үшін, ел үшін, жер үшін отан соғысына қатысып келді. Жастарға тілеуім аман болсын, бақытты болсын, халқымыз аман болсын, еліміз тыныш болсын. Барлығына бақыт тілеймін. Той құтты болсын, жеңіс күні, 7 майрам, бірлік күні құтты болсын. Наши деды навечно когда-то оставшись на склонах, небо мирное нам завещали и хлеб на полях. Офицер — это честь, офицер не становится бывшим и по жизни несет
этот избранный чин до конца. Офицер, он всегда и везде офицер, пока дышит, и не важно, какого размера звезда. Әл-Фараби алаңында ұйымдастырылған салтанатты шарадан соң жолымыз Қажымұқан стадионында өтіп жатқан жасөспірімдер мен балалар арасында жеңіс күні қарсаңында арнайы балаларды жасампаздық пен патриотизмге бағыттау үшін Чинко Кучинкай каратэден ашық республикалық турнир өтті. Баршаларыңызды айтулы мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы әрбір жолдауында жастарды назардан тыс қалдырған емес. Бұқаралық спорт пен жаппай жастардың бүкіл халықтың қолдауы ол біздің еліміздің жарқын болашағын кепілді деп айтты. Шымкент қаласында осындай айтулы іс-шаралар өтіп жатыр. Ол қуантатын жағдай. Шымкент қаласының әкімдігінде Шымкент жастар лигасы атты үлкен байқауларды жүзеге асырып келе жатыр. Бұл біздердің болашақ жастарымыздың ертеңі деп білеміз. Бүгінгі жарысқа қатысушы жас өспірімдерге сәттілік тілейміз. Шын мықты жеңіске жетсін. Мереке құтты болсын. Осы жарысты ұйымдастырушы демеушіні қол үшін берген Шымкент қаласының бірқатар азаматтарына, біздің Ауған соғыс ардагерлерінің атынан, біздің Ауған командиріміз, халық қаһарманы генерал-лейтенант Бақытжан Ертаевтан бірқатар марапат келіп тұр. Соны табыстауға рұқсат етіңіздер. Еліміз Нұрдәулет Құрбанәлиевич патриоттық тәрбие берудегі еңбегі үшін Қазақстан патриоты медалімен марапатталады. Төраға халық қаһарманы генерал лейтенант Бақытжан Ертаев. Бүгінгі біздің мына өтіп жатқан іс-шарамыз ұлы жеңіс күніне арналған 9 мамыр, ұлы жеңіс күні 7 мамыр отан қорғаушылар күніне арнап осы жасөспірімдер мен балаларға арасында осы Шымкент қаласының ашық турнирін өткізіп жатырмыз. Енді бізде болашақта осы Шымкент қаласында атақты жаңа мықты спортшы шығарсақ деген мақсат бар. Құдай қаласа осы келесі айдың 21-22-сінде жаңағыдай Алматы қаласында үлкен Азия чемпионаты болады. Азия чемпионатында осы біздің қаламыздың спортшылары қатысады, еліміздің намысын қорғайды. Солардың арқасынан осындай жаңағыдай мықты жігіттер еле берсін деп біз жылда осындай іс-шара ұйымдастырамыз. Әр жылда жаңағы әртүрлі тақырыпта, енді осы жыл біздер мынау жеңіс күніне арнап істеп жатырмыз. Алдыңғы жылы 2022 жылы балалар жылына арнап біздер үлкен республикалық үлкен сайыс өткіземіз балалар жылына. Жарысқа қатысушы әр бүлдіршіннің көзінде жеңіске деген ұмтылыс. Дегенмен жеңіс бар жерде жеңілісінде бар екенін түсінетіндей қарсыласына қасқая қарсы тұрып сайыстың алдыңғы шебінен көрінгісі келеді. Балалардың бұл талпынысына біз де куә болдық. Сайысқа еліміздің өңірлерінен барлығы 500-ге жуық сайыскер қатысты. Мен бұл каратэде бір жылдай болып қалды. Бүгінгі отан күнімен бүкіл ағаларымызды құттықтаймын. Мен де өскен кезде осындай спортсмен болып отан қорғаушысы боламын. Отан қорғаушы ағаларымыз, сіздерге өте көп рахмет тілеймін. Осындай бізге күн ашық қылып бергеніңіз үшін. Сіздер болмағанда бұндай күн ашық болмайтын еді. Сіздерге өте көп рахмет. Ендеше егемен еліміздің отын сөндірмей, қорғаныс жүйемізді бекем ұстап келе жатқан барлық Қазақстан азаматтарын төл мерекелермен құттықтаймыз.